Қайырлы уақыт, құрметті әріптестер. Бүгін каналымыздың әдеттегі бағыты бойынша әдістерді талдап талқылайтын боламыз. Бүгін біз көрнекіліксіз әдістердің түрлеріне тоқталып, соны үйреніп түсініп алсақ. Әрбір мұғалімнің өмірінде форс-мажорлы жағдайлар болады. Отбасылық жағдайға байланысты көрнекіліктер шығарып үлгермеуі мүмкін. Болмаса басқа бір мұғалімнің орнына заменаға кіріп кетіп, оқушылардың көңілін немен аударамыз, қалай сабағымызды қызықты етіп өтсек деп ойлайтын жағдайлар болады, бәрімізде кездеседі. Енді бірінші ұсынатын әдісім бұл балаларды сергітіп алу үшін, өзіңізге үйретіп алу үшін, болмаса сабақтан жалыға бастаған кезде балаларды бір сілкіндіріп алу үшін ұсынатын әдіс бұл айдаһар әдісі. Сыныптың оқушылары ортаға шығып тұрады, бір-бірінің белінен ұстап тұрғызады. Бірінші оқушы айдаһар басы болып саналады, ал соңындағы оқушы айдаһардың құйрығы, басы құйрықты ұстап алу керек. Ұстап алған жағдайда басымен ауысып отырады. Яғни бұл бүткіл сыныптың бір-бірімен команда екенін түсіндіреді, бір-біріне бірдей адамдай, яғни бір өздерін айдаһардың тұлғасы ретінде сезініп, қашу, болмаса қызықты, көңілді сергіту болып ұйымдастырып өткізе аласыздар. Ал енді бұл келесі айна әдісі, бұл да сергіту әдісіне кіреді. Бала сабақтан жалыға бастаған кезде істетсеңіз өте жақсы. Балалар жұптасып бір-біріне қарама-қарсы тұрады, немесе партада отыра берсе де болады. Олардың бірі қолдарымен, аяқтарымен, денесімен, бет әлпетімен әртүрлі қимылдар жасайды. Ал екінші оқушы соны қайталайды. Оңды сол қылады, солды оң қылу керек. 1 минуттан соң олар орнын ауыстырады. Бұл әдістің негізгі мақсаты көңіл көтеру ретінде болса да, екінші жағынан баланың жылдамдығын, ойлауын жылдамдатады деп ойлаймын. Ал келесі әдіс бұл батыл әдісі. Кез келген пән үшін оқушы қызығушылығын арттыратын тәсіл. Өз пәніңізге байланысты тапсырманы 2 оқушыға бересіз. Басты шарт жылдамдық және дұрыс жауап. Бұл әдіс жоғары сынып оқушыларына және төменгі сынып оқушыларына да математика пәніне өте жақсы деп ойлаймын. Тақтаны 2-ге бөліп, балаларға есептерді шығартсаңыз, кім жылдам есептейді, кім тез ойланады, міне осы жерде балалар өзінің бәсекеге сай екендігін көрсете алады, жылдам ойлауларына жақсы ықпал ететін әдіс деп санаймын бұл әдісті. Ал енді одан кейін ұсынатын әдісім бұл мегамозг әдісі. Бұл әдіс менің оқушыларым өте сүйікті әдісі. Өйткені қазақ тілінде көп ұзақ сөздер көп кездеседі, соны тақтаға жаза отырып, оның сөздің ішінен неше сөз шығара алады. Бала соны санайды. Біз әдетте құмырсқа сөзін, қанағат сөзін алатынбыз. Енді осы жолы Қазақстан сөзін алып талдадық. Енді оның ішінен 10-нан астам сөздер шығарды балалар. Бала тез ойланады, қызығады, қатарына алды болуға тырысады. Және осы жерде тағы да бір қоятын басты талабым көркем жазу, жылдам жаза отырып, жазуын көркемдеу. Осы әдістер пайдалы болса арнаға жазылып, комментарий жазыңыздар. Назарларыңызға рахмет. Салған ақпараттарым пайдалы болды деген сенімдемін.